Ханшайымың келді. Алия. О, әже, бауырсақ пісірген сізбе есі күшті екен. Беріншім, қарным ашып кеттім. Бүгін ұлдыс келмеді ме? А, ол бүгін бірді мектептен соң жатуға барады ғой. Мен бүгін бес алдым. Ой, бәрекелді. Жарайсың. Әкеме мен анама айту керек. Ата, қашан олар хабарласады? Олар жұмыстан кешіп келеді ғой. Содан соң өздері сөйлеседі. Ал сен, қызым, алдымен пәлтеңді шкафқа барып біл. Мектеп киіміңді ауыстыр, сон қолыңды жуа ғой. Нұрландар қашан келетін айтты ма? Балалар сағынып жүр. Қашан келетінімізді білмейміз деді. Қазір оларға әрлі-берлі жүру өте қиын. Енді өзің білесің ғой, жаңа астана, жұмыс көп. Алдымен ана пәтерлерін алып орналасып алсыншы. Батасы, тамақтан алыңыз. А, рахмет. Бісмілләт. Қайдан елдің түкпір-түкпірінен жұрттың бәрі сол астанаға қалай ағылып жатыр. Ал оларға кезектің қашан келетін бір құдайдың өзіміз. Бұйырса келер. Енді елдің алды боп барған жоқ па? Нұрланды өздері шақырды. Салтанатқа да жұмыс тауып берді. Қазір мұғалімдерді жерге қалдырмайды. Көрерсің. Көп ұзамай олар пәтерін алып, балаларынды алып кетеді. Мүмкін бізді де шақырып қалар, а? Мүмкін біз ойланармыз. Әлде осында Айгүл қызыңызбен бірге қаламыз. Ой, бұл есімнен шығып кетіпті. Айгүлдерді астанаға көшейін деп жатыр. Ана күйеу балаға жұмыс тауып беріпті. Болғанда жұмыс? Құрылыста. Күйеу баламыз құрылыш емес пе? Ана сол жақ жағалау салына бастапты дейді. Күйеу бала керемет жақсы құрылышы. Бізге де үй салсын. Біз егер ол жаққа көшетін болсақ, мына үйімізді қайтпекпіз. Балалармен жүрген жер біздің үйіміз емес пе? Иә. Әлия, келе ғой тамағыңды іш. Ертең әке шешесі келіп, баламыз азып кетіпті ғой деп жүрмесін. Ол бала тамақтан емес, мынау сенің ұрысқанынан азып кететін шығар. Құлдым сол, келе ғой, кел. Жақында мектепте қысқа бала деді. Мен шырша бұл киімім керек. Шырша. Қалай істейміз? Алдымен тамақ, содан соң кәмпит. Ата, мен шым келмейді. Жарай, бірақ әженің істеген тамағынан дәм тату керек. Маған жасыл түсті киім керек. Сонда ол қысқы балдарын қашан болмақшы? Иә. Келесі жұмада ғой, мен шырша бұл киімім керек. Дұрыс, жасыл киімді киімдерді ғайын табады екеміз, дүкендерді де жоқ. Мүмкін анамнан сұраймыз, сол кісілерден табылатын шығар. Әлия қалқам, сен анаңды дүрліктірме. Өзіміз біраз сөйлеп таппаймыз, да? Иә, сөйтеміз, сөйтеміз, иә. Кеше ғой тама. Жақсы әже. Дәмді ме? Иә. Әлия? Ау, ата. Анау етігіңді реттеп, мұқият дайындақ бой жәрей ма? Дала балшық, аяқ кемің бүлініп болады. Я, ака, сабағын істеп болайын, сосын сүртіп өттеп орнына қоямын.
Әлия, жатпайсың ба? Ол жас баяғыда ұйықтап қалды. Әлі сабағын оқыды ма? Тамақтанды ма? Әлі әді Олжас та сабағын да оқыды, тамақтанды. А, Олжас келді ма? Сен не? Бір нәрсіз деп отсың ба? Шырша ғой, шырша. Шыршаға келетін бір жасыл мата бар еді. Қайда қойғанымды? А, міне. Мені таптым. Табылдам. Сен не бір нәрсе тігейін деп пен? Е. Сен барып маған гараждағы машинаны алып келіп майлап берші. Көп болды ғой, еш нәрсе тікпегеніме. Жарайды. Әжем, бұл көйлік маған ба? Бұл көйлік біздікі болады. Ал қазір киіміңді ауыстырып, қолыңды барып жуып, тамағыңды іш. Сосын сенің денеңе өлшеймін. Бар жүгір тезірек. Атаң қазір келсе, сосын менің қолым тимей қалады. Құрға
біз ертеңгі мерекеге үлгереміз бе? Сіз еттен атамен бірге барасыз ғой. Ол жаққа ата-аналар бару керек. Әрине, құлыншақ. Біз атан екеуіміз барамыз. Мына біз сен үшін барғымыз келеді. Ал егер сен маған көмектессің, біз міндетті түрде үлгереміз. Әже, мен немен көмектесейін? Маған атаңа костюм жейдеу төктіп, өзіме көлік дайындауым керек. Және етігімді тазылап қойым керек. Ал сен болсаң, ертең ауыстыратын киімдеріңді сөмкеңе салып, аяқ киіміңді жақсылап тазалап қой. Сосын ана пальтоңды тексер. Түймелері бәрі орынды мекен? Жарайды, әжім. Ата, мен дұрыс емес дедім бе, әлде біреу мен етігім емес бе? Жоқ, бұл сенің етігің, сенікі. Мен әр күн сайын тек біреуін ғана тазалап, екіншісін саған қалдырдым. Ал сен болсаң оған мән бермей, киіп жүре бердің. Міне, сондықтан осындай болды. Мен мектепте аяқ киімді ауыстыратқанда байқамадым. Міне, көрдің бе? Қара. Мынау күтілген етік. Түсі өзгермеген. Ал тазаламаған етік, көрдің ба қандай мұны? Құрғақ беткен. Бұл да сенің анау шыршаң сияқты. Мысалы, егер ағашқа уақытында су құймаса, қамқорлық жасамаса, онда не болады? Құрап қалады ғой. Әрине, бойында тіршілік сезілгенмен өспей қалады. Мен түсіндім ата, кесіріңізші. Енді өз заттарымды құптықпен ұстайын. Сіздікін де, әжемдікін де тазалап көмектессен болады ма? Әрине болады, бәрі келді. Ендіше екеміз бірге бастайық. Сенің мұнау етігіңді мүмкін аман сақтап қаларымыз. Всем доброе утро! Надеюсь, нас ждет сегодня замечательный, веселый съемочный день.
Я очень всем благодарна, что вы здесь. Давайте сделаем это. Можете пальчики убрать с руки, пожалуйста. Начали. Камера есть? Сказали, вот так подавайте. Есть? Стоп. Давай. Окей. Стоп. Микрофон из Мадим! У тебя настроение, ты прям после школы прибежала. Два джой дубль один. Этот. Вот нашла. Доли сделать. Мы творческое объединение Хикая из города Нур-Султан. Меня зовут Бекмагомбетова Маржан, я являюсь продюсером. Сегодня мы в станции Жалтыр снимаем по проекту We Love KZ одну из серий киноновелл под названием «Сапоги». Добрый день, меня зовут Даяна, я режиссер-постановщик проекта «Сапоги». Меня зовут Жаги Мади. Я оператор-постановщик. Мы к съемкам готовились буквально 2 недели. Я не скажу, что это было супер легко, но и не могу сказать, что это было супер тяжело. Подготовки было, я считаю, очень мало, всего 2 недели, и это с учетом кастинга, поиска локаций. Данный проект, он, скорее всего, больше идет как вдохновение и... Снимали в стиле Уэса Андерсона, где присутствует симметрия, статичные кадры. Это, скорее всего, история не похожа на стандартные истории, где есть 3 акта, есть герой, у него есть конфликты, препятствия. Здесь больше это похоже на притчу, поучительную историю, и, скорее всего, зритель будет именно ребенок. И мы постарались внести больше красок и подать поучительную историю именно интереснее визуально. Минат Майра Омар, актрисамын, өзіміздің Қарашаңыра Қалеки театрының осы Нұр-Сұлтан қаласында, Қалеки театрында қызмет етемін. Ибраев Болат, Астанамыздағы, Қалеки Қуанышбаев атындағы театрының актерімін. Маған 8 жас, мен Азы. Менің ролім кәдімгі қазақтың қарапайым анасының бейнесі. Мен кішкентай қыздың ролін ойнап отырмын. Кішкентай қыздың аты Алия. Бүгін біз бір үлкен жұмысты қолға алып жатырмыз. Соған мен бір атаның рөлін ойнаймын. Меня зовут Иман. Я художник-постановщик данного проекта. Меня зовут Каримова Инкар, я художник по костюмам. Меня зовут Мирам Вая, я на площадке гример, художник по гриму. Меня зовут Эннам Косимжарова, и я скрипт-супервайзер. Мне нужно вот создать 2000-е, но 2000-е не такие, как обычно мы снимаем в Казахстане, а с такой некой изюминкой, так как у нас доминирующие цвета – это красный, желтый и зеленый. Моя работа заключается в том, чтобы показать весь антураж данного времени, их образы в гриме, наша работа костюма и грима,
заключается в том, чтобы объединить это все в одном человеке, чтобы показать полный образ. Философское зерно этого сценария — научить детей бережно относиться не только к вещам, но и просто знать ценность вещей, что они даются не просто так. Сложность того, что мы снимаем около 40 кадров, 13 сцен — это очень много. Мы спали всего лишь 2 часа, включая режиссера, даже оператора. У нас есть костюм, который мы сшили сами. Это вот самая финальная сцена, когда актриса выходит в платье, о котором как бы весь сценарий и написан. Ну, я рисовала эскизы, режиссер утверждал, мы подбирали ткани, затем фасон, и вот так вот у нас получилось платье. Помимо профессиональных актеров, у нас есть также в кадре животные. Так вот, эти животные очень нас удивили своим профессионализмом, так как из дубля в дубль они повторяли одно и то же. Очень профессиональные кошки. Посмотрите обязательно наш короткий метр, потому что таких профессиональных актеров-кошек вы нигде не найдете. Мы очень старались для вас, для нас, поэтому я верю, что данный фильм найдет отклик в ваших сердцах. Приятного просмотра! С наступающим Новым годом! Мне проще тебе заплатить, чем этим, сам знаешь кому. Нехило вы так лекарства от геморроя оцениваете. Или полицию из милиции вызовем. Только вот у меня один вопрос. А нельзя было сразу все по уму делать?